Ал Израиль әскері гуманитарлық келісімді тағы бір сағатқа созуға келісті. Газа сектор астанасының шығыс аумағында атыс тоқтады. Мұның алдында 2 сағат тыныштық сақтау жөнінде келісім болғанымен шиеленіс қайта туындаған болатын. Осы арақтаулар Шиджайе елді мекенінің тұрғындарын қауіпсіз аймаққа көшіріп, қаза болғандар мен жарақат алғандарды алып шығулары керек. Қос тарапты бітімгерлікке келтіруді Қызыл Крест халықаралық комитеті қолға алған. Осы уақытқа дейін Газа секторының 40-тан астам тұрғыны қаза тапты. Сонымен қатар 40 мыңнан астам жергілікті жұрт бас сауғалап өзге аумақтарға қашқан. Ал жалпы қорғаныс шебі әуе шабуылдары басталғаннан бері 370 палестиналық бақилық болды. 13 мыңға жуығы жарақат алған, ал Израиль болса сарбазынан айрылды, 17-сі жараланған.